Салық қарыз төлеу парыз. Талдықорғанда салығы төленбеген көліктер жаппай тәркіленіп жатыр. Борышкерлерді қалалық кірістер департаменті мен жеке сот орындаушылары анықтап тексеру жүргізуде. Олардың мәліметінше шаһардағы 4000-нан аса көлік иесінің мемлекетке берешегі бар. Бұл Toyota маркалы автокөлігінің салығы төленбегеніне 5 жыл болған. Берешегі 1 миллионнан асыпты. Салық төлеуден жалтарып жүрген борышкерді тексеру тобы аңдып, тұрғылықты мекенжайына келді. Автокөлік иесіне ескерту жасады. Жалпы қарыз өндірушілер бұл көлік жүрген жағдайда бірден айыппұл автотұрағына жеткізуге құқылы. Анна Мазда Кронс автоколик иесінің 250 мың тенге берешегі бар. Бір апта ішінде төлем жасауға уәде берді. Бірақ мамандар заң алдында бәрі бірдей екенін түсіндірді. Борышкер мемлекет алдындағы қарызын өтегенше көлігіне сүргі соғылды. Жүруге тыйым салынды. Талдықорғанда 4000-нан аса тұрғын автокөлік салығын төлемеген. Шаһардағы қарыз көлемі 159 миллион 814 мың теңгеге жеткен. Бұл ретте мамандар мәжбүрлеп төлеу шарасына көшкен. 6 машина тәркіленді. Нәтижесінде 6,5 миллион теңгеге жуық қаражат өндірілген. Бұл шара барлық аймақта жүргізілуде. Алматы облысы бойынша берешек сомасы 2,7 миллиард теңге болып тұр. Бұл жерде 71 мың адам қарыз болып тұр. Төлемеген жағдайда хабарлама беріліп, хабарламадан кейін салық бұйрығы шығарылып отыр. Осы күнге дейін 11 реттік шара жүргізіліп, машинелер тәркіленіп, алайда төлегеннен кейін қайтадан босатып беріп отырмыз. Салықтан жалтарған борышкерге ескерту беріледі, хат жолданады. Мұны елемегендердің ісі сотқа жіберіледі. Мемлекет алдындағы қарыз жеке сот орындаушылар арқылы өндіріледі. Бұл дегеніміз екі есе шығынға бату. Берешек сомаға 25% қосылады. 600 мыңнан астам атқару өндірісі бар. 5 миллиард сомада өндірілмей тұр Алматы облысы бойынша. 3 миллиардтан астам уже мемлекеттің пайдасына құйылды. Жалпы 8 миллиардтан астам болды бүгінгі таңда. Тағы да қосымша құжаттар түсіп жатыр бізге. Халыққа түсіндіргім келгені, салықты, айыппұлын, тағы да мемлекетке кіріс төлейтін ақшаларын уақытылы төлеуді сұрайды. Айта кетейік, қазір 2020 жылдың көлік салығын өндіру жүргізілуде. Төлеу мерзімі биыл 1 сәуірде аяқталған. Мадина Берікқызы, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы.